Қарғанды облысында бір күнде 3 тоннадан астам қоқыс жиналды. Аманат партиясының бастамасымен өткен таза бейсенбі акциясына партияның өкілдері, мәдениет үйлерінің қызметкерлері мен тұрғындар және студенттерден құралған 100-ге жуық ерікті қатысты. Табиғат жанашырлары қала маңы мен көп қабатты тұрғын үйлердің аулаларын қоқыстан тазартты. Апта сайын үздіксіз өтіп келе жатқан акцияға әрбір аудан ауылдардан да белсенді түрде қатысып жатыр. Алтау облысында тарихи ескерткіштер көп, және де өзен сулар, көлдер, мысалы бұлақтар бар. Солардың маңайларында тазалау жұмыстары жүргізіледі. Ал қалалық жерлерде, мысалы Сәтбаев, Рязань сияқты ірі қалаларымызда үйлердің маңайында және де көліміз бар. Сол жақтарларда көл маңайында үйлердің аулаларында үлкен жұмыстар жүргізіледі, тазалау жұмыстары.